Биыл Атырау облысы бойынша 25 мыңға жуық тұрғын жұмыспен қамтылады. Осы жылдың қаңтар айының өзінде мұнайлы өлкеде 2200 адам тұрақты қызметпен қамтылып үлгерді. Сонымен қатар көп балалы отбасыларды тұрақты жұмыспен қамтамасыз ету мақсатында аймақта іскер ана жобасы жүзеге асырылып жатыр. Бұл жобаға сәйкес көп балалы аналар 13 мамандық бойынша арнайы білім алады. Бекен Әли Рахым тарқатсын. Жалпы жұмыссыздық деңгейі бойынша мұнайлы өлке ең төменгі сатылардың бірінде. 2018 жылдың 3-ші 90-ның қорытындысымен жалпы жұмыссыздық деңгейі 4,9%-ды ал жастар арасындағы жұмыссыздық деңгейі 2,4%-ды құрады. Мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек бойынша 2018 жылы 10,949 адамға республикалық бюджеттен 516 миллион теңге төленді. Ал 12 мүшесі сау, қолынан іс келетін адамдар мемлекетке масыл болмай, кәсіби біліктіліктерін жаңартуға мүмкіндік алды. Отбасындағы еңбекке қабілетті адамдарды оқытып, оны ары қарата тұрақты жұмысқа орналастыру арқылы оның отбасына 6 айға атаулы әлеуметтік көмек төлей отырып, оларды осылай кедейшіліктен шығарамыз. Шартсыз дегеніміз ол отбасындағы ана да әке де манағыдай еңбекке жарамсыз болған жағдайда, ол отбасылардың табысы күнкөріс деңгейінен төмен болған жағдайда, кедейшілік шегінен төмен болған жағдайда атаулы әлеуметтік көмек 3 ай сайын, яғни 90 сайын төленіп отырады. Өңірде қазір көп балалы отбасыларға қатысты өте тиімді іскер ана жобасы да жүзеге асырылып жатыр. Бұл жобаға сәйкес 4 балаға дейін тәрбиелеп отырған аналар 13 мамандық бойынша тегін оқып, соңынан жұмыспен қамтылады. 4 балам бар, көп балалы анағаларға жатамын, яғни мамандық есепші бухгалтер болғым келеді, яғни тапсырып қойдым, бұйырса мартта басталады деп отыр, бір ай оқып курсымды бітіріп, бұйырса жұмысқа орналасам деген мақсаттамын енді. Осылай көмек беріліп жатыр екен, тегін оқытамыз деп жатыр екен, соған сол бойынша звондап мені шақыртты, келіп тапсырып жатырмын документ. Міне осы 5 күннің ішінде бізге 100-дің үстінде ана жаңағыдай осы оқуға тапсыруға ниет білдірген болатын. Жалпы оқудың мерзімі бір аптадан бастап бір айға дейінгі аралықта. Оқуды аяқтай салысымен біздер әртүрлі тренингтер қойып жатырмыз. Психологиялық тренингтер, СММ бағытындағы сабақтар, және де маркетингке қатысты, кәсіпкерліктің бастауына қатысты да тренингтеріміз бар. Іскер ана жобасының артықшылығы да бар. Оқыту курстарын ең жақсы меңгерген аналарға шағын бизнес ашуға бастапқы гранттар да қарастырылған. Кешенді жоспар бойынша биыл атаулы әлеуметтік көмек 10500 адамға беріледі. Бұл үшін республикалық және облыстық бюджеттен 677 миллион теңге қарастырылған. Оған қоса әлеуметтік қоғамдық жұмыс орындары мен кәсіби оқыту шаралары қолға алынады. Бекен Әлирахым, Темірлан Султанғазы, Жандос Рахметуллин, Атырау, Хабар 24.